Өскеменде таза бейсенбі шарасы шеңберінде студенттер қалашығында талай жылдан бері ұмыт қалған тоғай іші тазаланды. 2 сағатта аймақтан 20 тонна қоқыс шығарылды. Ондағы күл қоқысты жинауға мәслихат депутаттары мен жоғары оқу орындарының белсенділері қатысты. Енді осы бастама бойынша қаланың қараусыз қалған тұстары назарға алынады. Әр бейсенбі сайын ең лас аумақтар тазартылады. Акцияға қатысқан жастар жасыл желекті учаскі болашақта демалыс алаңына айналса деген ұсыныстарын да білдірді. Енді әрине бұның ішінде неше түрлі қалдықтар бар. Бұтақтан бастап шөлмектер де бар, пластикалық шөлмектер, киім, не жоқ ананың ішінде енді. Қорқынышты жағдай. Менің ойымша біз осы жинап бітірдік қой, енді жинап бітіргеннен кейін мысалы қоқыс тастауға мысалы штраф деген сияқты белгілер қойып атса, әкімшілік тарапынан сонда таза болады деп ойлаймын. Иә, таза жақсы орындарға айналдыруға болады, бірақ ол үшін кішкене жұмыс істеу керек тағы да.